Сәлем, достар! Менімен бірге бүгін сметанник жасаңыздар. Бір жасағаннан керемет болып шығады. Оригинал рецепт. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал кеттік, бірге жасайық. Бөлме температурасындағы 150 грамм сары май, 50 грамм құмшекер және бір жұмыртқа. Және бір шай қасық разрыхлитель. Барлығын араластырып аламыз. Және 300 грамм көлемінде ұн саласыздар. Қажетінше. Егер басын біріктіріп, қамыр илеп аламыз. Тындырып, 15-20 минутқа қоямыз. Оғыға дейін. Бетіне начинкамызды дайындаймыз. 4 жұмыртқа, 100-150 грамм құмшекер. Бір араластырып аламыз жақсылап. Венчикпен. Және үстіне 400-500 граммдай үйдің қаймағын саламыз. Мүмкіндігінше үйдің қаймағын қолданған дұрыс. Мінекі қаймақты салдым. Араластырып аламыз жақсылап. Және үстіне міндетті түрде кукурузный крахмал саламыз. Көп адамдар айта бермейді, әсіресе осы кукурузный крахмалды қоспаса жаңағы сметанигіміз салқындатып алған кезімізде ол қатып тұрмайды да қаймағымыз, яғни начинкамыз ағып кетеді. Сол ағып кетпес үшін міндетті түрде кукурузный крахмалды қосамыз. 2 ас қасық. Мінекей жақсылап араластырып алдық. Енді пергамент қағазға, немесе сразу ыдысыңызға салсаңыздар болады. Неге мен қағазға жайып алып, сковородкама орналастырамын. Жан-жағын бірдей қылып, домалақ формаға келтіріп алдым. Мінекей үстіне начинкамызды құямыз, яғни қаймағымызды, салмағымызды. Мінекі құйып алдым. Енді оны духовкада пісіріп аламыз. Рахмет, ас болсын.